Соңғы жылдары ел алған насияның көлемі тездік менен өсіп баратат. Жай мезгілінің аяғына чейінгі көрсеткішті қарасақ, қырғызстандықтардың банктардан алған қарызы рекордтық чекке жетті. Ұлттық банк таратқан мағлұматта көрсеткіш 174 миллиард 4 миллион сомға жеткен. Жай мезгілінің аяғында қырғызстандықтардың банктардан алған кредитінің суммасы 174,4 миллиард сомға жетті. Насиялардың бол жолыменен 122,8 миллиарды ұлттық валютада, қалғаны чет елдік валютамен берілген. Мұрда ең жоғарғы чекке июн айының аяғында шығып, 173,5 миллиард сомды түзген. Бірек үйілдің соңында 173,3 миллиардға төмендеген. Мындай ақвалдың пайда болушының негізге екесе бар. Біріншіден, елдің қаржылық саваттылығы өсіп жатқанын көрсетеді. Анткені бизнестің дейлік 95% насияға алынған қаражатты негізінде іштеп келетеді. Демек, банктардың қаражатын пайдаланып, ерешесін арттырғандардағы жоқ емес. Бірақ екінші жағынан өзінің қаржылық мүмкіншіліктерін есептемей тұрып, насия алғандардағы арбын. Бұл әлбетте өте қауіпті. Егер мемлекет тарапынан экономиканы көтеруге ықшам қадамдар ташталмаса, социалдық чоң жарылуға алып келіші мүмкін екен деген ұлттық бизнес ассоциация Салар Альянсының төрағасы Искендер Шаршаев белгілейді. Поставщиктер келіп отырады, импорт қылған тауардың басы өсіп кетеміне қаласың. Төлейміз. Айла жоқ, кредит, ақша жоқ қалды, кредит аламыз деген нәрсеге барып атамыз. Ішкерлер, шол жарандар. Ушул нәрсені ұшын білдіріп отырады. Бұл пандемияның кесепеті, аға қошымша басым қылған бұл деген ішкі сомның күштілігі, албетте бұл деген импортерлерге жақсы жағдай, экспортерлерге өндірушілерге жаман жағдай. Бұл деген бүт нәрсе ұшы комплекс болып, ұшындай нәрсеге алып келеді. Албетте елдің азырынша кредит алғанға мүмкіншілігі бар, кредитті қайтарғанға ешенімі бар. Ертесі күні албетте баяғы егерде ішкі өндірушілерге акцент қылбаса, сыртқы инвестицияларды келтіргенге акцент қылбаса, баяғы пандемия бүтіп шекаралар ашылбаса, бұл нәрсе баяғы жарылуға, социалдық жарылуға алып келеді, елдің көп ақшасы қалбай қалшы. Шындығында насияны ел қандай мақсатта алып жатшат, шар тұрғындарының өздерінің дағы сұрап көрдік. Насия емі бұға чейін 10% менен алғам РСК банктан. Анан төгіп бүттік емі аз алуайлы емес. Жас отырмыштың бая жетішпеген жерлеріне толықташ үшін шо мақсатты алғамыз. Оқатқа машина алыш керек, бизнес қыш керек деген мақсатты алды шо. Құрытынды сумаламыз тәрісіше. Айла жоқ жоғылталыз, маңын сатағыз күтеуіз. Айлықтан түлеуіз, айлықша чоң құрытынды сумалығындай ба жүдіп, қарыстайыз. Қиналы отауыз емі бұған қайқа өттізе. Айла жоқ, дағы берке өт, қарысқа керек өтеуіз. Шыл құтыл отауыз да, бұйырыз. Алланың немесі менен, жардағы менен. Жоқ, алып көргіміз. Жоқ, қан туан Ана қант береміз. Мен айлықты жеткізген қарекет қолатыз? Жоқ, алған мүсін. Керек жоқ маған кредит. Қала тұрғындары белгілегенде насияны алу жеңіл көрінгенімен аны төлеу оңай емес. Финансылық мекемелердің мағлұматтары бойынша насия алушылардың 30%-ға жақыны өз кредиттерін жауышпайды. Бұл 10 мың деген адам насиясын төлей албай, мүлкін банктарға алдырады деген сөз. Ошондуктан насияны алардан бұрын еске алынышы керек болған негізгі жағдайлар туралы Қырғызстанның банктар союзының төрағасы Анвар Абдыраев бұларға тоқталды. Албетте, насия алушыға банктар тараптан кенен толық маалымат берілеші керек. Насияның тәртібі, қосылған пайыздары туралы. Бірақ практика көрсеткендей, бізде банк менеджерлері ортосындағы келісімді оқығылар келбейді. Бірінші, насияны алып жатқанда бары оңай көріне береді. А бірақ аны төлеу келгенде қиын. Ошондуктан жарандар қанша жылға қанша сом қосып беріп қаларын тақ біліп алышы керек. Бұл болса мындай көйгөйлерге ешқашан чекет қойылбайды. Соңғы жылдары ел алған насияның көлемі тездік менен өсіп баратады. 2017 жылы еле жайында 100 миллиард сомды чамаласа, өткен жылдың мартында 150 миллиардқа жеткен. Қаражаттардың көбін керектелуші насиялар түзуді. Шолпон Бешиленқызы, Алтынбек Исакиев, Нью-ТВ.